Семейде тұңғыш рет футзалдан аула клубтары лигасының біріншілігі өтуде. Турнир еліміздегі мәслихаттардың 25 жылдығына арналған. Спорттық бәсеке Семей қалалық мәслихаты мен балалардың Восток Семей футбол мектебінің қолдауымен ұйымдастырылған. Жарыс 2 айға созылмақ. Қаламызда аула клубтары лигасының біріншілігі басталды. Турнирдің салтанатты ашылуында қалалық әкімшілік пен мәслихаттың өкілдері қатысушыларға сәттілік тілеп, осындай спорттық кездесулер өткізу дәстүрге айналатынына сенім білдірді. Жарыстың мақсаты балалардың бос уақытын тиімді өткізуіне қолдау көрсету, жасөспірімдер арасындағы қылмыстың алдын алу және дарынды футболшыларды анықтау. Мы получили такую замечательную поддержку. Бізге тамаша қолдау көрсетіп отыр. Сайыс қорытындысы бойынша үздік ойыншылар сыйлықтарға ие болады. Бұл жеткіншектерді осындай жарыстарға атсалысуға ынталандырады және бұдан да көп қатысушыларды жинайды деп ойлаймын. Турнир аула клубтары тәрбиеленушілерінің арасында үлкен қызығушылық тудырды. Жарысқа жалпы саны 49 команда қатысуда. Яғни 1600-ден астам сайыскер 3 жас ерекшелігі бойынша сынға түспек. Біріншілікке тыңғылықты дайындалған командалардың әрқайсысы жеңістен үмітті. Бұл жарысқа біз жайдан жай келген жоқпыз. Біз өзіміздің футболға үлесімізді Қазақстанның футболын дамыту үшін мында келіп тұрмыз. Бір жағынан өзіміздің футболымызды көресіздер. Біз тіпті осында футбол ойнап, өзіміз тіпті мастерлар атақты футболшы болуымыз мүмкін. Соған біз осы жарыс көп бола берсе, біз футболымыз дамиды. Атап өтерлігі, еліміздегі мәслихаттардың ширек ғасырлық мерейтойына арналған турнир жастар жылын қолдауға бағытталған. Екі айға созылатын біріншілік нәтижесі бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер жас ерекшеліктеріне байланысты анықталатын болады. Арыскүл Мадыбасова, Нұргүл Садықова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.